Саламатсыздар ма құрметті көрермендер, 18-6 сеп, 10 сынып, алгебра мектеп баспасы. Берілген теңдеулердің шешімін табу керек, тауып көрейік. Біріншісі, арк тангенс 3 минус 4x тең болады 6-тан пиге. Сонымен бізде арк тангенске кері функция, тангенс функциясы. Және бізде тангенс 6-тан пидегі мәні арк тангенсінің ішіндегі тұрған өрнек 3 минус 4x-ға тең болу керек. Демек біз 3 минус 4x тең тангенс 6-тан пи деп жаза аламыз. Осы жерден x-ті тауып көрейік. Және тангенс 6-тан пидің мәнін орнына қояйық. Сонымен 3 минус 4x тең болады. Тангенс 6-тан пиде 3-тен тұбырасты 3. Және минус 4x бізде тең болады 3-тен тұбырасты 3. Плюс 3 минус 3 болса теңдіктің оң жағына. Минус 4x тең болады ортақ бөлім берейік. Мұнда ортақ бөлім 3 болады. Мұнда 3-ке көбейтеміз. Демек тұбырастында 3. Минус 9 болады. 3 үшін 9 бөлінген 3. Енді x-ті табу үшін түбір астында 3 минус 9 бөлінген 3-ті бөлеміз минус 4-ке. Мұнда минус 4 пен 3 көбейтіледі, сонда x тең болады. Түбір астында 3-тен минус 9 бөлінген минус 12. Енді бөлшектің алдында бөлімде минус 1-ге көтерейік, сонда бізде x тең болады. Және орнын ауыстырып жіберейін, минус 9 плюс 9 болады, 9 азайту. Түбір астында 3 бөлінген 12. Осы бізде бірінші есептің жауабы. Екінші есеп. Арк тангенс 4x плюс 1 тең болады 4-тен 5 пи. Және бізде арк тангенстің мәндер жиыны y бізде тең болу керек. 0-ден пиге дейінгі аралықта болу керек. Ал бізде 4-тен 5 пи бұл аралыққа жатпайды. Демек жауабы бізде бос жиын болады. Мұнда жауабы бізде x-тен 12-ден 9 минус тұбырасты 3 етін. Және үшінші есебі арк косинус 4 минус 3x тең болады 3-тен пи. Сонда бізде 4 минус 3x тең болу керек. Косинус 3-тен пиге. Косинус 3-тен пидің мәнін қояйық. 2-ден 1 екен. Сонымен минус 3x тең болады. Мұнда 2-ден 1-ді қоямыз. 4 минус 4 болып ауысады. Сонда минус 3x тең болады. Минус 4-тен 2-ден 1-ді азайтсақ, минус 3 бүтін 2-ден 1, немесе минус 3 бүтін 10-дан 5 десек те болады. Минус 3 бүтін 2-ден 1-ді жаза берейік. Және x тең болады, демек минус 3 бүтін 2-ден 1-ді минус 3-ке бөлеміз. Және мұны 3 бүтін 2-ден 1-ді бұрыс бөлшек қайландырайын. 2-ден 3, 2, 6, 2-ден 7 болады. Бөлу минус 3. Мұнда 1 қойсақ, бөлшекті бөлшекке бөлгенде бөлінгіш бөлшекке, бөлгіш бөлшекке кері бөлшекті көбейту керек, демек орындарын ауыстырып жазсақ болады. Және минусты минусқа бөлгенде плюс болады. Сонда 2-ден 7 көбейту 3-тен 1 деген сөз. Мұнда 3 пен 2 көбейтіледі да, 7 мен 1 көбейтіледі. 2-тен болады 3, 2, 6, 7, 7.
x alttan 7 немесе 1 бүтін алттан 1 десек болады. Сонда жауабы бізде x тең болды 1 бүтін 6-дан 1. Немесе 6-дан 7 деп жасап та болады жауабын. Және 4-ші себебі arc sinus 2x minus 1 тең минус 6'dan pi. Сонымен 2x minus 1 тең болу керек. Sinus minus 6'dan pi. Минусты алдына шығарып жіберсек болады синустың, өйткені синус бізде тақ функция. Тең минус синус 6'dan pi. 2x minus 1 тең болады. Sinus 6'dan pi de mene 2'den 1 eken ten boladı. Alında minus var. Minus 2'den 1. 2x ten boladı. Minus 1 plus 1 oba usat meha. 1 azaytu 2'den 1. 2x ten boladı. Azaytsak bunda 2'den 1 boladı. X ten boladı. 2'den 1'de bölemiz 2'ye. Sonda x ten boladı 4'ten 1. Javabı demek x ten 4'ten 1. Sonmen berilgen esepter çıkardık. Tındağındağınızda rahmet. Sağ olunuzdur.